Қазым Жарылғаповтың тұлғалық тұғырын, ғибратты ғұмырын тереңнен топшыласаңыз, кемесіне мініп, теңізіне шомылып кетесіз. Ал әсерлі әңгімелерін тыңдасаңыз, көкірегінің алтын көмбекенін сезінесіз. Көздерінде от ойнаған, жүздерінде жалыны бар жастарда ардақты азамат бейік белестегі жетеледі. Елінің мүддесін жақтаған, халқының сенімін ақтаған, ақтуын адалдықтың құлатпаған Қазым ағам ғаламда ғазиз адам. Жарылғапов Қазым Жарылғапұлы 1942 жылдың 2 ақпанында сот қызметкерінің жанұясында дүниеге келген. Жаңарқа ауданына қарасты Атасу кентінің тумасы. Қарағанды педагогикалық институтының түлегі. Еңбек жолын 1960 жылы облыстық Қайрат ерікті спорт қоғамында бокстан жаттықтырушы болып бастайды. Ол 50 жылдан астам ғұмырын спорт пен ағартушылық салаға арнаған. Ал 1962-63 жылдар аралығында Қарағанды мемлекеттік политехникалық институтының дене тәрбиесі кафедрасында аға оқытушысы қызметін атқарған. 1996 жылдан бері Ғалым Жарылғапов атындағы аграрлық колледж директоры лауазымын абыроймен атқару үстінде. Сондай-ақ Қарағанды облыстық мәслихатының депутаты, Жаңарқа ауданының құрметті азаматы және Қазақстан-Ресей университетінің құрметті профессоры. Қазым Жарылғапов 90-шы жылдардың ортасында кешегі кәсіптік мектеп, бүгінгі Ғалым Жарылғапов атындағы аграрлық колледжді бір өзі басшылыққа алады. Сананы тұрмыс тапшылығының парқымен нарқы билеген заманда 12-де бір нұсқа шоқ ғимаратты қайта қалдына келтіру табанды азаматқа оңайға соқпады. Қазекең жастық жігерін, қажырлы қайратын, жойқын жоспарын іргелі оқу ордасының жанданып жаңғыруын арнады. Қысқа жібі күрмеуге келмесе де қиядан шалып қисынын табуды ойлады. Ұйымдастырушылық қабілетін ұстаздық ұлы мұратымен үйістірді. Сәулеті келіскен оқу ошағындағы 128 студентке біліктілігі жоғары оқытушылар сапалы білім береді. Колледжде фермер, тракторшы машинист, автокөлік құралдарын жөндеу және техникалық байқау секілді мамандық иелері даярланады. Өзгенің жанын аялайтын, өзінің жанын аямайтын саламен ардақты азамат біте қайнасты. Ол уақыттағы өтпелі кезең уақытында кәсіптік техникалық білім беру саласына осы көңіл бөлінбей, ел қиындығы біздің басымыздан да өткердік. Сол кезде бізге білікті, білімді басшы кеп бізді басқарды және оқу тәрбие жұмысына үлкен қиындықтар туған мәселелерді шешті. Сол кездегі материалдық база мен қазіргі материалдық базадағы біздің айырмашылық жер мен көктей. Міне 21 жыл ішінде біздің оқу ғимараттарымыз, оқу тәрбие жұмысы өте үлкен жоғары деңгейге көтерілді. Әрине ол білікті басшы Қазым Жарылғаптың еңбегі деп білемін. Облыста, республикада үлкен жетістіктерге жетті. Осы жылдар ішінде соларды басқарып, соларға әкелік қамқор жасаған Қазым Жарылғапов. 21-ші ғасыр білектілердің емес, білімділердің заманы екенін әрісіне жауапты, түйсігі сауатты жетекші жақсы біледі. Информатика мен қазақ тілі кабинеттерінің материалдық техникалық базасы жаһан талабына сай. Бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу жолында ұстаздар мен директор барын салуда. Білім мекемесінің іші мен сырты да шуағын шашып, талаптың тұлпарына мінгісі келетін жастарды құтты бір алыстан қол бұлғап шақырғандай. Алдыңғы дөңгелек қалай жүреді, арбада солай жүреді дейді ғой, сондықтан қатал болатын жерде бұл кісі қатал бола алады. Бастан сипайтын кездері болады, бастан сипайды, көмек көрсететін кездері болады, көмегін көрсетеді. Енді өзімді айтатын болсам, бұл кісінің шәкірті деп айта аламын өзімді. 21 жыл ішінде өзім осы кісіден тәлім тәрбие алдым. Кітапхана сөресінде әдістемелік құралдармен қатар ақын жазушылар топтамаларының жинақталуы тегін емес. Бұл бір жағынан Қазекеңнің ұлт руханиятына шынайы жанашырлығы мен бабалар мирасын қастерлеп, қадір тұтатын аңғартатын анық. Ал құлан жортпас қарадырға қалам сілтеген дәуірдің үнін дөп басып жырлаған інісі Қалкен Смайылов танымды тұлға туралы парасатты пайымын орамды ойымен өрнекті өлеңімен өрді. Жағамын деп бабалардың өшкенін, мекеніне қондырмаққа көшкенін,
қажымастан әрі деңбеге етесіз арман етіп ұрпақтардың өскенін тәрбиешілігіне, ұстаздығына. Осында мен Алғабас 8-лік мектебінде ұстаз болғам, сол жерде мектептің директоры болдым. Сол кезде маған көп көмегін тигізді, әлі күнге дейін көмегін тигізіп келе жатыр. Мен бір жұмыссыз жүргенде Ғазекен мені өзі шақырып алып осы жаңағы колледжге жаңағы ұстаз қызметке алды. Осы жерде мен зейнеткерлікке шықтым, әлі күнге дейін қызмет атқарып келе жатырмын. Ғазекен менің мынау шығармашылық жұмыстарыма көп ықпал етті. Сен жазуды тастама, жаза бер деп. Осы кісінің арқасында мен бірнеше кітап жазып шықтым. Ызбары болғанменен ызғары сезілмейтін Ғазым Жарылғапов қарамағындағы қызметкерлеріне көрегендік көзқарас танытады. Ол қай кезде болмасын, тіпті қауырт жұмыста да батыл байдамды ақылмен безбендеп жүрегіне ұялағанын тыңдайды. Жас мамандардың жарқын болашағына барынша бағаналы бағыт бағдар сілтейді. Өмірден көрген түйгендерін кішілерге үнемі үйретуді басшыға межеленген міндет санайды. Қасым Жарылғапұлы біз үшін үлкен тұлға болып табылады. Әрқашан жастарға қолдау көрсетеді. Ақылын, парасаттылығын, тәрбиелігін бізге әрдайым көмектесуде. Ақылы азық, сөзі сусын. Тәжірибесі ұшан теңіз директор студенттердің сабақ үлгерімін қадағалауды басты кезекке қояды. Мультимедиалық кабинеттерде бозбаламен бойжеткендердің жан-жақты өресін шыңдауға тиісті жағдайлар жасалынған. Электрондық оқулық жобасы да жемісті жұмыс істеуде. Нәтижесінде олар техниканы ереже бойынша тізгіндеудің қыр-сырын жетік меңгереді. Қандай қалай мұнда? Жақсы мұнда. Ұнайды ғой, а? Облыстық мәслихаттың депутаты сәрсенбінің сәтті күні Жаңарқа ауданы Нұр Отан партиясының филиалында сайлаушыларды қабылдайды. Жалпақ жұрттың қамын ойлаған, қараның базынасын билікке жанын салып жеткізіп жүрген Ғазым Жарылғаптың жұмыс кестесінде осы уақыт бола бермейді. Аймақтың әлеуметтік дамуы мен спорт көкжиегін кеңейтуге қатысты мәселелерге халық қалаулысы ұтымды ұсынысын кесіп ақиқатын ашып айтады. Тұрғындардың мұң-мұқтажын шешуге келгенде қарап отырмай қол ұшын созады. Ғазым Жарылғапов ағамызды күллі республика облыс жұрты жақсы таниды. Қазақта бірегей деген жақсы сөз бар. Бұл осы ұғым осы Ғазым ағамызға арналғандай деп айтуымызға болады. Себебі бұл кісі осы депутат бола жүріп ауданымыздың экономикалық әлеуметтік дамуына көп үлесін қосып жатыр. Әсіресе мынау Нұр Отан партиясының Жаңарқа аудандық филиалымен бірге бұл кісі тығыз жұмыс атқаруда. Көп жылдан бері мынау партияның филиалының саяси кеңесінің тұрақты мүшесі, сонымен қатар мынау облыстық конференциялардың, республикалық съездердің тұрақты делегаты. Ағамыздың бастамашылығымен көптеген дүниелер жүзеге асып жатыр. Өкшесін басып келе жатқан інілері де қарапайымдылығы мен қайсар қасиеттерін ерекше бағалап қызыға қарайды. Дархан жұрты ақ бейілін қылғанаңыз, жазылыпты жазиралы Жаңарқаға жылнамаңыз, ардақты ағамыздың ізгілікті іздерінен үлгі аламыз. Құрметті азамат, мемлекеттің көп векторлы саясатын жүзеге асыруға үлкен үлес қосуда. Ғазым Жарылғапұлы Жаңарқа ауданының мәслихатымен де тығыз байланыс жасайды. Облыстық мәслихаттың депутаты қордаланған проблемаларды отырыстарда жергілікті билікпен талдап таразылайды. Түйткілдің түйінін тарқатылу амалдарын анықтайды. Негізі Ғазым Жарылғап облыстық мәслихаттың үш шақырылымының депутаты. Әрі облыстық мәслихаттың барлық сессиялар мен тұрақты комиссияларының отырысына қалт жібермей қатысады. Жалпы Жаңарқа ауданында 18567 сайлаушы бар. Облыстық мәслихатқа бір депутат санайды жаңа аудан бойынша. Соның осы біздің 4-ші, 5-ші, 6-ші шақырылымның облыстық мәслихаттың депутаты Ғазым Жарылғап ағамыз. Енді Ғазым Жарылғап ағамыз бұл облыстық мәслихаттың депутаты ретінде ауданның елдің әл-ауқатының көтерілуінде, ауданның экономикалық
әлеуметтік жағдайлардың көтерілуіне барынша үлес қосып, еңбек етіп жатқан азамат, қаншама жастарды спортқа тәрбиелеп, қаншама қоғамдық жұмыстарға араласып жүретін қасиет бар. Атымтай азамат қанатының астына басып емес, ырзық несібесін жан-жағына шашып жейді. Шайқап төгіп, үріп ішіп отырған көңілі көлдей, мінезі жайсаң қазекеңнің байлық жинап, мансап қуу обаста жаратылысына жатты. Сірә сондықтан да болар, оның шаңырағынан кісі үзілмейді. Жасыратын жоқ, еліміздің күллі өңірінен келетін қонақтың аңсары осы үйге ауып тұрады. Маңдайалды марғасқа азаматтар ордалы отбасына арнайы ат басын бұрады. Төлгүрістің корифейі атанған Диханбай мен жауырыны жер ескемеген Қазымның еншісі ежелден бөлінбегені мұқым қазаққа мәлім. Қазым досымды өзім енді біраз жерді аралап, біраз елменен дәмдес болғаннан кейін Қазымның серілігін, сәнқойлығын, сұлулығын сәкәмі ағамызға ұқсатам. Ал енді қажымас, қайрат, қайтпастығы Батыр бауыржан, Батыр атамызға ұқсатам. Баланың тілін тауы, баламен сөйлесу, оның ата-анасымен сөйлесу, олардың спортта қандай нәтижеге жететін соларға айтып жеткізу бәрі Қазымның мойнында болады. Көп спорттағы жетістіктеріме жетуіміздің бір себебі осы Қазымның табандылығы. Алған бетінен қайтпайды. Қандай алдына мақсатты қойды, соны орындамайша демалмайтын. Атақты битабар палуанның бүгінгі жұрнағы хәм жалғасы Қазым кезінде бозгілемді белдескен қарсыласына дес бермейтін дейді досы Құрал Әбілдей. Дәуірі жүріп, дәрмені түрілдеген шағында Қазекең менмін деген спортшылардың талайын тізе бүктірген. Теңдес талантымен тактикасына жанкүйерлер тәнті болған деседі жолдастары. Спорт саңлағы Жаңарқа ауданындағы Жассұңқар мектебін басқарған жылдарда мыңдаған шәкірттің томағасын сыпырып шеберлігін шыңдаған. Спорт десе ол енді ішкен асын жерге қояды. Сол спортты осы дамытудағы ең бірінші үлесі көп осы Қазым деп ойлаймын. Ал енді Қазым осы спорт Жассұңқар спорт школы директоры болып келгенде мені шақырып алды Жеңіс Сақпыздан старший тренер. Қазымның бұл еңбекқорлығы, бұның жұмысқа деген іскерлігі, оның енді Қазымның ол тиянақтылығы, ол ұқыптылығы, оның білімділігі енді ол айта берсе таусылмайды. Дос болмас, сыртта жүріп мақтамаса, бірін-бірі жамандықтан сақтамаса демекші. 50 жыл бойы дос болғандардың бірі Кенбай Бейсенбаев. Араларындағы сыйластықтарына жарты ғасыр сызат түсірмеген, яғни сертке берік жандар өмірдің мәні сыйластықта екенін тұшынып түсінеді. Біздің арамыз ашылмаған, арамыз сөгілмеген, бірге жүріп, бірге тұрып, ойын қызыққа, тойға, думанға біргесіп, бірге келеміз қайнап. Қазымның өкпе жоқ, бауыр жүрген жері. Ал енді бала тәрбиелеп отыр. Менің балам, менің ұлым, оның баласындай ұлындай боп тәрбиелеп бірге өсірді. Өмірге қоса елге істеген жақсылығы жетіп жатыр. Тиянақты тұлғаның үйіндегі мұражайынан іздеген дерегіңізді мұрағаттан ақтармай-ақ табасыз. Құнды құжаттар мен елеулі істері екшеп жазылған еңбектері қыздың жиған жүгіндей. Өнегелі жанның тарих бедеріне ерлігі анықтап жазылды. Ұлттың ұлы баба аманатының сансыз сауабына кенелді. Қазым Жарылғапұлы әз баба Аралбай батырдың бейітін ұрпақтарға тауып берген бірден бір адам. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауында айтылған және оның қолдауымен Қазақстанның спорты қандай көтеріліп жатса, мынау Жаңарқа ауданында сондай соғыстың басшылығымен болып жатқан жағдайдың барлығы. Жалғыз спорт емес, мынау жастарды ауыл шаруашылығы мамандығына дайындауда да елбасы ерекше атап айтқан бізден шыққан жастар бүгінгі күні өздерінің ауылдарында фермерлік жұмысты жалғастырып, елінде халқына экономикалық әлеуметтік жағдайды көтеруге атсалысып жатыр. Ардақты аға отбасындағы жеті баласының мәуелі бәйтеректей жай қалған арқа сүйер әкесі. Жұбайы Гауһар Жарылғапова төрт ұл мен үш қыздың ақыл берер анасы мен панасын айналып үлгерген. Аяулы анамыз Сәкен Сейфуллин атындағы орталық кітапханада қызмет атқарған.
балаларының бәрі де жоғары мамандық алған. Үрім бұтақтары әртүрлі саладағы белді қызметтерде жемісті еңбекте. Бүгінде ата мен әже танып отырған зейнеткерлер бауыр еті балаларынан өрбіген 14 немере мен 3 шөберенің бақытына бөленуде. 45 жыл отасқан ерлі зайыптылар бірер жылда алтын тойларын тойламаған етті. Халықтың адамы болғасын, халықтың арасында жүріп, ең әуелі ойлайтыны сол. Біреуде жоқ болса, осы үйде тұрса, соны апарып береді ғой. Жанашып. Не жарайды деймізді қоямыз үндемей. Оқсы далада жүргенде бүкіл балаларға өзі ие болып, оларды тәрбиелеп, мал жан үлкен енеміз болды қолымызда 25 жыл. Одан кейін оқсы қайтыс болды. Қаншама оқсының қонақтары таңертең сағат 8-де екі табақ ет дайын тұрсын десе, сол сағат 5-те тұрып етін асып, екі табақ етін беріп, кісісін шығарып салатынбыз. Облыстық мәслихаттың депутаты жетім-жесірлерді жебеуге келгенде жолынан жығылмайды. Жаңарқа ауданының тұрғыны Рысбала Молдабекова баспанасын атына аудара алмай, тағаты таусылып, тауы шағылады. Ақыры мың ойланып, жүз толғанып, халық қалаулысына өтініш жолдап, қоғамдық қабылдауына жазылады. Толғақты мәселенің түйінін тұрақты комиссияның отырысында ғазым жарылғап, қарастырып, бір жақты етеді. Рахмет айтам, осылар маған көмек берем дегенді, мына үйді приватизацияға берген дегенді өте ризамын. 70-тің желкеніне аяқ басқан спорт майталманы қажыдым, қайратым қайтты демейді. Қайта шынықсаң шымыр боласың деген ұстанымнан айнымайды. Самайына ақ түссе де әлі күнге дейін өзін ғазекең 18 жастағы жігіттей сергек сезінеді. Бос уақытында волейбол, баскетбол ойнайды. Тіпті керек десеңіз, аладопты қақпада асаудайдай тулатып, ұршықша үйруге қауқары жетеді. Жарылға бәулеті қазаққа тек ай төбелді, телегей, тектілерді сыйлаған. Ана тіліміздің алтын қорына 5000-нан астам сөз енгізген талантты ғалым, ұлт зиялысы Ислам ағамызда осы отбасының ұлы. Ғалым Жарылғаптың алмаған асуы мен бағындырмаған белесі қалмаған. Қазақ боксының бір туар бапкерінің аты әлемге әйгілі. Дүлділдер дүниеге келген династияның қызы Мәру апамыз да балалар үйіне отбасылық үлгі әкелген аңыз адам. Қазымның етене еткен еңбегі еш кетпеді. Лайықты мақтау-мадақтаулар өз есін тапты. Көрнекті тұлғаға Қазақстан Республикасының туризм және спорт жөніндегі агенттігінің дене шынықтыру мен спорттың дамуына қосқан еңбегі үшін және Нұр Отан партиясы саяси бюросының қаулысымен белсенді қызмет үшін төсбелгісі табысталған. Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігінің құрмет грамотасы мен Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың алғыс хатымен бірнеше мәрте марапатталған. Арық сөйлеп семіз шығатын ғазым ағамыз жаңарқаны дамудың даңғыл жолына түсірді. Жұртының мұңын мұңдап жоғын түгендеді. Өркениеттің өрістеуі үшін қолындағы бар мен нарын салды.